Ассалаумағалейкум, барша қазақ елі. Бүгінгі келіп жеткен әз наурыз мерекесі құтты болсын. Кең болсын қазағымның керегесі, кетпесін Алла берген берекесі. Алаштың баласына нәсіп болған құтты болсын наурыз мерекесі. Аумин. Наурыз күнгейге, күнгейге жердің тірегі, бауыры жылып науатқар, бабымен ғана жібиді. Наурыз, наурыз күнгейге, күнгейге жердің тірегі, шашылып ырыс шанақтан, шақырып бірі-біріді, шаттанушы еді. Армысың, ағайын, құрметті қазақ елі. Кіріп келген наурыз мерекесі құтты болсын. Жылымыз мерекелі, берекелі болсын. Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын. Пәле жала жерге енсін. Заманымызда тыныштық болып, көк туымыз тұғырлы болсын. Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын. Аспанымыз ашық болсын, заманымыз тыныш болсын. Наурызда наурызға жете берейік. Көк көп болсын, ақ мол болсын. Ұлыс оң болсын, пәле жала жерге енсін. Пәле жала жерге енсін. Баршамызға бірлік береке берсін. Е Құдайым оңдасын, еш жамандық болмасын. Қазағымның басына бақ береке орнасын. Наурыз оң болсын, ақ мол болсын. Қазағыма қайда барса жол болсын. Аллаху акбар. Наурыз айы туғанда, той болушы еді бұл маңда, сақтанушы еді.